Ассалаумағалейкум, қайырлы күн достар, сіздер Азамат Скаков каналындасыздар. Қош келдіңіздер. Біз каналымызда ғылымға негізделген ақпараттармен бөлісеміз. Қысқа мерзімді YouTube видеоларымыз күнде шығарып тұрамыз. Не үшін? Өйткені сізге де ыңғайлы болу үшін. Бүгінгі мен сіздермен сөйлескім келетін тақырып ол жауапкершілік туралы. Жауапкершілік ересек позициясы деп айтып жатамыз бұны, бала позициясына шығып ересек позициясына ауысу деп. Мен білесіздер сертификат алған коучпын, 4 сертификациядан өткенмін, Канадада оқығанмын, Украинада оқығанмын, Түркияда, Ресейде білім алғанмын осы коучинг саласы бойынша. Сол үшін бұл тақырыпты бөлісуге хақым бар деп ойлаймын. Енді жауапкершілік бізде былай. Бала позициясы бар. Біз барлығымыз бала болдық. Бала кезде қандай ерекшеліктер бар еді? Соған тоқталайық. Біздің ата-анамыз бар еді. Және бізге барлығын жасап беретін еді. Тамағымызды береді, киімімізді алып береді, үтіктеп береді, жуып береді, киіндіріп береді. Барлығын қадағалайды. Оқуымызды төлейді, жүріс-тұрысымызды төлейді, барлығын төлейді. Енді бұл біздің бала кезімізде болды. Кейбір адамдар ерте есейді, оны да білемін. Кейбір адамдарға өмір басқаша болды. Дегенмен орташа бала позициясы біздің барлығымызда болды. Біз одан өттік. Кейбіреулеріміз әлі сол позицияда қалып қойдық. Ересек дәуірде де, ересек болсақ та, жасымыз толған болса да, біз сол позицияда қалып қойған болуымыз мүмкін. Ол не деген сөз? Кейбір адамдар айтады, мысалға, әдеттеріне шағымданады. Мен сондаймын дейді. Әдет болып кеткен ғой, құтыла алмай жүрмін дейді. Мен айтам, кім әдет қылды оны? Сізді біреу басқарып жатыр ма? Біреу сізді қинап істетіп қойды ма? Кім әдет қылды оны? Білу керек қой. Мен ғой оны жасап жатқан. Мен өзім ғой, ол әдет жасап жатқан мен ғой. Өзгерте алатын да мен. Енді ересек дәуірге өткен кезде біз ондай нәрсе айта алмауымыз керек. Әдет болып қалған. Бұл мынандай позиция. Анау it happens дейді ғой ағылшыншада. Со мной это произошло. Мен сол болып қалды. Мен кінәлі емеспін. Жауапкершілік лақтыра саламын. Күшті, бала позициясында. Ана кішкентай балалар байқасаңыздар бүйтіп айтады. Мама, мен 5 алдым дейді. 5 алдым. Мен алдым. Мен күштімін. 2 болса, ой, апа 2 қойып қойды. Апа 2 қойып қойды. Мен емес. Апа 2 қойып қойды. Бала позициясы. Келесі бүйтіп айтады. Ой, мен ауылдан шыққанмын ғой дейді. Қайтадан не істеді? Өзіне рұқсат алып алды. Ештеңе істемеуге рұқсат алып алды. Мен ауылдан шыққанмын, қайтейін енді. Айтпесе сендер сияқты қалада оқығанымда мен де бүйтер едім деген сияқты. Бұл да біреуге лақтырып тастады жауапкершілік. Біреу айтады, мен ағылшын тілін білмеймін. Не үшін білмейсің? Біздің мектеп дұрыс оқытпаған. Жарайды, мектеп дұрыс оқытпады. Сен не істедің? Білмеймін, уақыт жоқ. Қайтадан, жауапкершілік менде емес. Мектеп кінәлі, мен негізі жақсы адаммын, бірақ мектеп тормоз болып қалды, сол үшін мен ағылшынша білмеймін. Жауапкершілік лақтырып жіберді. Жауапкершілік шексіз кете береді. Айтады, біздің мама мен папа мен кішкентай кезде бүйтетін, немесе сөйтетін. Сол үшін мен кішкене қорқақтаумын, сол үшін мен кішкене әлсіздеумін. Қайтадан жауапкершілік лақтырып жібердік. Енді өстіңіз ғой деймін да. Енді өстіңіз. 16-дан астыңыз ба, сіз ересек адамсыз. Сіз өстіңіз ғой. Енді не істеп жатсыз десем, уақыт жоқ, ыңғай келмей жүр. Көрдіңіз ба? Жауапкершілікті өзіне алмайды. Жауапкершілік кінәлі, біреу кінәлі. Бастық кінәлі. Біреулер айтады, біздің бастық менің қадірімді білмейді. Біздің бастық менің істеп жүргенін білмейді. Қайтадан бастық кінәлі. Мен күштімін ғой, бастық онша емес. Сол үшін қайтадан жауапкершілік. Достар, байқайсыздар ма? Біз өзіміз байқамай жауапкершілікті біреуге лақтырып жүруге, кейбір адамдар деп айтайыншы, сіздер емес, сіздер өте саналы, осознанный адамсыздар ғой, өйткені YouTube-та мына сабақты көріп отырсыз. Бірақ дегенмен кейбір адамдар жауапкершілікті біреуге лақтыра салуға мастер. Тіпті бүйтіп айтады, қазір Рамазан, бір кісі айтады, Рамазанда ұйқы быт шықты. Қараңыз, сөз дәрежесінде жауапкершілікті біреуге лақтырып жүрмін. Рамазанда ұйқы быт шықты, өзімен өзі ұйқы быт шықты. Мен кінәлі емеспін. Өзімен өзі ұйқы быт шықты. Немесе айтады, Рамазан режимді бытшын шығарды. Рамазан бытшын шығарды. Сен ше, біз саналы адамбыз ғой.
Біз жануарларға қарағанда біздің санамыз бар, біз адамбыз, біз шешім қабылдаймыз. Енді мен бүйтіп айтсам болады, мен Рамазанда режимімді бұзып алдым. Мен бұзып алдым. О, күшті. Мен бұзып алдым. Мен. Жауапкершілік менде. Біреу айтады, ой, бізде қоғамда қазір ақша табу қиын, аналар пәленшілер бүйтіп жеп қойған, пәленшілер бәрін алып қойған. Енді сенше, түк қалмады. Жауапкершілік аналарда. Кінәлі аналар, мен красавчикпін. Достар, сөз дәрежесінде жауапкершілікті өзіме алуды үйренейін. Сөз дәрежесінде. Мен ұйықтап қалдым. Мен ағылшынша оқымадым, енді оқиын. Мен қазір бұны қолға алуым керек, өйткені қазір менің жауапкершілігім. Тіпті табыс та барлығы сіздің жауапкершілігіңізде. Сіз жауапкершілікті өзіңізге алған кезде сіз ересек позициясында боласыз. Ересек адамның қолынан көп нәрсе келеді. Ересек адамның қолынан өте көп нәрсе келеді. Бұл рөлдердің шатасуына да алып келеді. Жауапкершілік, мысалы, еркек адамдар, үйдің, отбасыңыздың жауапкершілік тоқтайсызды. Білесіздер, оны қазір жаңалық емес, мысалы, үйдегі бүкіл процесте сіз жауаптысыз. Тамақ бар ма? Сіз жауаптысыз. Жоқ па? Сіз жауаптысыз. Свет өшіп қалды ма? Лампочка жанбай қалды ма? Есік сынып қалды ма? Білмеймін, бір нәрсе төленбей қалды ма? Балаларың сабақ онша емес болып жатыр ма? Сіз жауаптысыз. Бұл бізде қазақилықта да, дінімізде де, тілімізде де бұл солай. Еркек адам жауапты. Демек сіз айта алмайсыз, неге мына жер таза емес деп? Жолын табыңыз. Енді осы жерде біздің шатасатын жауапкершілікті алу мәселесінде біз рөлімізді ауыстырып алып жатамыз. Біреулер ханымдарын әйелі емес, мамасы рөлінде. Білмеймін, киімімді дайындап бер. Әрине, қараңыз, енді бұл жерде өте щепетильный мәселе. Ханымыңыз киіміңіз дайындап бере алады, дайындап берсе нұр үстіне нұр. Бірақ ол жауапкершілік ол кісінің мойнына ілінбеген. Махаббатпен әрине жасап жатыр, рахмет, жақсы көргеніміз үшін бір-бірімізге сондай жақсылық жасаймыз. Круто. Бірақ бұған да жауапкершілік сізде. Кейбір адамдар жатып алады да, білмеймін, болмайды, керісінше ханымы, әйелі оны уайымдап жүр. Ой, бұл бүйтіп қалды ғой, сөйтіп қалды ғой, қиналып қалды ғой. Еркек адамның мойнында жауапкершілік, бүкіл отбасына жауапкершілік. Осы жауапкершілік алған кезде мен айтар едім, өмір өзгереді деп. Жауапкершілік алыңыз. Сіздің табысыңызға да жауапкершілік сіздің қолыңызда. Сіздің денсаулығыңызға да жауапкершілік сіздің қолыңызда. Сіздің жұмысыңызға да жауапкершілік сіздің қолыңызда. Бұны мен қолыма аламын, мен өзгертемін деген кезде, әрине Алланың рұқсатымен сіз барлығын өзгерте алар едіңіз. Сондықтан достар, мен сіздерді жауапкершілікті өз қолыңызға алуға шақырамын. Енді жауапкершілікті алу бүкіл аспекттен басталады өміріңізде, денсаулықтан бастап. Сіз айта алмайсыз, Алматының ауасы лас, немесе білмеймін басқа Қарағандының ауасы лас, немесе мына жердің Ақтаудың ауасы лас деп айта алмайсыз. Сен не істеп жатсың деген сұрақ туындайды. Ол лас ауаның саған кері әсерін тидірмеу үшін сен не істеп жатсың? Біреулер айтады, маған жұмысым ұнамайды, бірақ енді қайтейін. Басқа жол жоқ. Бұған менің бір ұстазымның сөзі маған қатты көмектескен. Ол айтады, ағаш емессің ғой дейді. Сені отырғызып қойған жоқ қой бір жерге, сен адамсың, кетіп қала аласың. Қалаған жұмысыңды, қалаған ортаңды, қалаған ғимаратыңды таңдай аласың. Өйткені сен адамсың дейді да. Мен содан кейін ағаш емес екенін түсінгенмін. Табыс сіздің жауапкершілігіңізде. Сіз білесіз, ең қызығы кез келген адам күнделікті табысқа арнайтын потенциалын 15% арттырса, жетістікке жететінін біледі. 15%. Мен сізге айтпаймын, ойбай, өміріңді 100% өзгертіп жібер. Әрине күшті болар еді, бірақ қиын болса, ойбай, үйт демесем, 15% арттырыңызшы. Супер. Енді денсаулыққа қатысты. Мен енді біздің қазір жейтін тамақтарымыз білесіз ғой, экологияны білесіз ғой, денсаулыққа қарайтын уақыт жоқ. Бұның барлығы отмазка. Жауапкершілік өзіне алған адам айтады, мен денсаулығыма жауаптымын, онда мен мынау нәрселерді істеуім керек. Мен спортпен айналысуым керек. Мен таңертең дұрыс тамақтануым керек. Мен көп су ішуім керек. Мен кешке қарай тым кеш тамақ жемеуім керек. Анау дұрыс тамақтануым керек деген мәселелер, бұл жауапкершілікті өзіме алу деген сөз. Бүкіл нәрседе достар, жауапкершілікті өзіңізге алған кезде өмір өзгереді. Айналаңыздағы орта, сізді қоршаған орта. Сондай ортаға түсіп қалдым дейді. Мен айтам, кім түсті? Біреу сізді жетектеп апарып, қинап отырғызып қойды ма? Жоқ. Сіз таңдадыңыз ғой. Онда жауапкершілік сізде.
жаңа орта қалай қалыптастырамыз? Әдемі сөз, қалыптастырайық, іздемейік. Іздесек те болады, әрине, ана айтады ғой, бір күшті ортаға кіргім келеді деп. Күшті орта барлығы құшақ жауып қарсы алып тұрмауы мүмкін. Давай өзіміздің жүрген ортаны жауапкершілікті алайын, мен лидер болайын. Мысалы, мен коллегаларым бар делік, бір білмеймін, сату бөлімінде немесе маркетинг бөлімінде немесе бухгалтерияда істеймін. Біздің мына бөлмеде 10 адам бар. Мен лидер болайын. Айтайын, достар, бүйтейікші. Өзіміз бір кітап таңдайық. Сол кітапты бір апта оқиық, сосын бірге отырып талдайық. Осы апта қандай кітап таңдаймыз? Мынандай кітап. Кеттік. Келесі апта айтасыз, достар, бүйтейікші. Біз аптасына 1 рет немесе 2 рет таңертең паркта жиналып серуендейік. Қалай қарайсыздар? Менің ойымша ешкім қарсы шықпайтын сияқты, И жауапкершілікті алу, лидерлік кейбір жаңағы әрекеттер талап етеді, Бәлкім сіз WhatsApp-пен жазасыз таңертең, кеттік шығыңдар, тұрыңдар деген сияқты. Бәлкім сіз телефон шалып шығасыз, ертең жиналып жатырмыз, ұмытып кетпе деген сияқты. Бұл лидерлік. Сіз ортаңызды да осылай қалыптастыра аласыз. Егер жауапкершілік сізде болса, егер сіз бұл лидерлікті алсаңыз. Кітап оқу тақырыбында да, мысалы айтады, уақыт жоқ. Уақыт кім басқарып жатыр? Сіздің уақытты кім басқарып жатыр? Сіз басқарып жатырсыз. Кім жауапты? Сіз жауаптысыз. Кітап оқуға да жауапты сізсіз. Онда істейік. Онда бұны да қолға алайық. Сіздер білесіздер, бізде кітап оқуды туралы бөлек, әрине ұзақ мерзім подкаст түсіруге болады, онда түсіреміз, Құдай қаласа. Бірақ бізде қазір ақпараттың барлығын тез алуға үйреніп қалдық. Бұған қатысты терминологияда шыққан клиповое мышление деген. Барлығы тез болу керек, және ұзақ мерзімді видеоны да біз уже көре алмайтын болып қалғанбыз. Оны қоя беріңізші, қазір мен оқып жатқан кітабым 1000 беттік кітап. Оны аты қорқыныш деді. 1000 бет, ойбай, қашан бітеді бұл деп. Бірақ уақыт деген ұғымның өзі қызық бір ұғым ғой. Енді кітап оқу сіздің уақытыңызды алу керек еді. Сіз бір кітаптан алатын ақпаратты әшейін қазір ChatGPT-ден алып, маған сен деген кітап туралы 5 ең маңызды тұсын көрсетсеңіз, түсіріп көрсетіп береді. Бірақ сіз оны кітап оқығандай қабылдамайсыз. Құдды бір былай елестетіңіз. Сіз үй салып жатсыз, сол кезде сіз ана сылақты жақтыңызда кірпішті қойдыңыз. Сөйтіп жанындағы сылақты жақтыңыз кірпішті қойдыңыз. Бір қатарды толық бітіріп шығасыз. Не үшін? Бүйтіп салып кетсекші бір кірпіштің үстіне. Біріншіден байланыс болмай қалады, екеуінің арасында. Екіншіден анау сылақ кебу керек, сәл кебу керек, содан кейін үстіне қоя аламыз. Кітап оқу тура сол сияқты. Әрбір жолақ сіздің санаңыздың сол ақпаратты қабылдайтын жылдамдығында ғана оқи аласыз. Сол жылдамдықта оқи аласыз. Әр жолақ ақырдап менің санама сіңеді, анау сылағы кебеді, сөйтіп әдемі ақпарат болып отырады. Бұл өте маңызды. Сол үшін біз қазір кітап оқуымыз керек. Бұл да сіздің жауапкершілігіңізде. Енді сіз айта алмайсыз, профессор мені түсінбейді, қоғам мені түсінбейді, қазір ақша табудың мүмкіндіктері қиындап кеткен, бастық менің қадірімді білмейді деп айта алмайсыз. Мынандай сұрақ болу керек санаңызда. Мен не істедім деген. Ол үшін мен не істедім. Енді бүкіл ауыртпашылықты сезіну де сіздің жауапкершілігіңіз. Мысалы, делік мен кешігіп қалдым. Мен толықтай жауапкершілігін алуым керек. Мен кешігіп қалдым. Қой берші, ештеңе жоқ дей салсам болады. Бірақ ол кезде мен түкте жауапкершілік сезбеймін, келесі жолы қайталау мүмкін. Бірақ мен толықтай сеземін, мен ұялып тұрмын, кешігіп қалдым. Енді не істеймін деген сұрақпен шығуым керек мен. Енді не істеймін деген сұрақ өте маңызды. Келесі жолы не істеймін? Ертерек шығамын. Жарайды. Келесі жолы не істеймін? Алдын ала қамданамын, немесе пробканы да есептеп шығамын деген сияқты. Бұл да жауапкершілік. Жауапкершіліктен жаңағы эмоцияны сезуден де қашып кетпеңіз. Бір жерде сабақ өттіңіз, онша емес сабақ болып қалды. Сізге жақпады, сізге ұнамады. Жарайды. Толықтай сезінемін, мен ұяламын. Маған сабағым ұнамады. Енді не істеймін? Келесі жолы өстейік. Бұл сізді керісінше, бұл жерде өте маңызды мәселе, керісінше терең тұңғиыққа батып кетпеу керек. Келесі жолы не істеймін деген сұрақпен шығуым керек. Келесі жолы не істеймін деген сұрақ сізді өсіреді. Сондықтан жауапкершілік тек менде.
мейлі сіз әйел адам болыңыз, мейлі сіз еркек адам болыңыз, әркімнің өзіне тиесілі жауапкершілігі бар. Және өміріңіздің жауапкершілігі тек сізде. Енді біз айта алмаймыз, білмеймін, бастық мен жағдайымды қарастыру керек, анау бүйту керек, мынау сөйту керек. Басқа адамдарға біздің шартымыз жоқ. Мүлдем шартымыз жоқ. Адамдар қалай істегісі келеді, солай істей алады. Не айтқысы келеді, соны айта алады. Не сезгісі келеді, соны сезе алады. Тіпті ерлі-зайыптылар да. Менде сұрақ қалай, менің жауапкершілігім қандай, мен не өзгерте аламын. Осы сұрақты достар ұмытпайық, және бүкіл бізді қоршаған нәрсеміз және бүкіл менің өмірімдегі аспекттерге, бағыттарға мен жауапкершілікті алған кезде өмір өзгереді екен. Енді бұған қатысты мен білесіздер, мен атты кітабымды жазғанмын. Мен атты кітабымда біз осы психикалық тұрғыдан жауапкершілікті толықтай ашуға тырыстық. Жауапкершілік деген не? Неге мен одан қашамын? Әдеттерім менің қалай менің психикама әсер етеді? Айтады, Азеке әдет болып кеткен ғой, темекі тастай алмай жүрмін. Қалай тастай алмай жүрсің? Кім жауапты? Кім тастап береді? Кім ол әдетті жоқ қылып береді сізге? Тек сіз ғана. Біз мен атты кітабымда, мен атты кітабын білесіздер, 2024 жылы шықты. 2024-тің үздік кітабы номинациясын ұтып алды. Кубогымызды да ұтып алды және бестселлерге айналды. Бәленбай мың адамның әлі күнге дейін бүгін таңертеңде жіберген рахметін жазып жатады, алғысын жазып жатады. Сондықтан достар, мен сізге мен кітабын ұсынамын. Мен кітабының ішінде сіз еріншектік туралы, жауапкершілік туралы, біздің психикамыздың қалай қалыптасқандығы туралы, неге мен қорқып қаламын, неге мен жарты жолдан тастап кетемін деген сұрақтарға жауап ала аласыз. Оған қоса 2023 жылы шыққан менің Сен атты кітабым бар. Бұл да бестселлер және 2023-тің үздік кітабы номинациясына ұтып алған кітап. Бұл кітапта біз әдеттер туралы сөйлесеміз. Яғни жаңа жауапкершілікті аламын деп шешім қабылдадық қой мен кітап арқылы. Енді мына жерде менде нақты техникалармен, енді не істейін мен? Мен өмірімді өзгерткім келеді, мен кіріскім келеді. Енді не істейін? Мына жерде біз әдеттер туралы сөйлестік. Қалай маған ұнайтын әдеттерді көбейтемін және қалай маған ұнамайтын әдеттерден құтыламын деген мәселе туралы сөйлестік. Ғылыми негіздермен, мидың жұмысы туралы тоқталдық, жоспарлау туралы тоқталдық, спорт туралы, тамақтану туралы. Яғни нағыз бүкіл өміріме жауапкершілікті өзім аламын, өмірімді өзгертемін деген кісілерге жазылған кітап. Сондықтан достар, қазір бүгіннен бастап біз ерекше акция, ерекше бір сыйлық жасағымыз келіп жатыр. Мына екі кітапты бірге жеңілдікпен алған кісілер. Бір кітап 7800-ден еді, бірақ біз екі кітапты бірге 14900-дан жеңілдікпен беріп жатырмыз. Және оған қоса біз қасына 10 шақты курс беріп жатырмыз. Осы кітаптар толықтыратын маңызды курстар. Ішінде спорт туралы курс бар, психика туралы курс бар, әдет туралы курс бар, ұйқы туралы курс бар. Барлығының видео сабақтарымен беріліп жатыр. Егер мына екі кітапты мына сілтемемен, біздің профильде тұрған сілтемемен алсаңыз, Каспи арқылы үйіңізге дейін жеткізіп береміз. Оған қоса біз күшті бір акция жасап жатырмыз, достар. Осы бүгіннен бастап кітапты алған кісілердің арасында біз бір кісіге тегін Түркияға саяхат, толықтай біз төлейміз, тегін саяхат сыйлаймыз. Және олардың ішінде оған қоса бір адамға iPhone 16 Pro сыйлайтын боламыз. Су жаңа iPhone 16 Pro. Сілтемені қалдырып кетеміз. Описаниеда бар, комментарийда бар. Сол сілтемемен өтіп мына кітапқа тапсырыс берсеңіз болды. Сіз біздің тізімге ілінесіз. Бүгіннен бастап кітап алғандардың арасында сондай мүмкіндік бар. Достар, сіздермен болған Азамат Скаков. Осындай біз қысқа мерзімді сіздерге ыңғайлы болу үшін пайдалы видеолармен бөлісіп отырамыз. Каналға тіркелуді ұмытпаңыз және жақындарыңызға бөлісуді ұмытпаңыз. Егер менің Инстаграмымды белгілеп, ютубымды белгілеп айтсаңыз, нұр үстіне нұр болар еді. Сіздермен болған мен сау саламат болыңыздар.